осы нөмірі жоғары ұйымдардың 8-ші бұл енді біздің ұстаздарымызға арналған дәрісхананың ашылуы ол өте қажет деп ойлаймын. Өйткені жастар тарихты білу керек, иә білу керек. Мұнда енді әрқайсымыздың сабақтардың дәрісханаларында өзінің есімімен атау деген менің өте жақсы үрдіс деп ойлаймын. Мына қабырғаға қараған кезде балалар мына кванттық физиканың қайдан шыққанын және оны иә кімдер кітабын жазғанын, кімдер әдістемені құралды айтып бергенін, осы деңгейге ұстаздарын кім құрғанын біліп отыру керек секілді. Және біздің әріптестеріміз оқытушы профессор құрамы оны атап өту керек. Әрине енді оны атау басқа, айтуы басқа, көзбен көру, жаңағы бейнесін қарап отыру менің ойымша ол танымдық тәрбие деп ойлаймыз. Енді былай берген ағайымыз енді бізге тікелей ұстазымыз, сабақ берген, дәріс берген, ол кісі тұрған бір аңыз, оны айта берсек бір кеші болу аз болады. Өйткені сабақ беру мәдениеті бір өте ерекше. Ақшаны пайдалану деген біз әлі оны үйрене алмай келеміз. Қанша жыл келеміз, бірақ оны үйрену мүмкін емес. Өйткені тек сол кісінің бойында дарыны ғана қасиет болып көрінеді. Ол кісінің сабақ беру үрдісі енді адам ол аудиториядан қанаттан ұшады. Сонда ауырады сабақ беру тіптен ұстаздығы сол кісінің жұққан болу керек. Егер біздің енді шәкірттерді бойынша келе ізгілік қылтиған болатын болса әрине сол ұстаздардан келген дүние деп ойлаймыз. Ал егер жетпей жатқан нәрсе болса өзіміздің сайтанымыз. Енді ұстаздарымыз мықты болды, ұстаным мықты болды. Иә, ол енді ол кезде деп айтамыз ғой, біздің кеңес үкіметіндегі берген ұстаздарымыз әрқайсысы бір бір тұлға, әрқайсысы бір бір білімнің көзі болатын. Енді бұл аудитория ашылуға әрине ғылыми кеңесінің шешімімен ашса да бұл ертеректе қолға алынған дүние еді, бірақ бір 5 жылдай уақыт сондай тоқтатылып қойылды, саясат бойынша кейіннен қайта рұқсат берілді. Соған байланысты ертеректе беруге болады, бірақ мұнан кейін де жалғасын табады. Бұл аудиторияда әлі жетпейтін тұстары әлі бар, өйткені бір мезгілде бәрін жасау сондай мемлекетті сатып алу деген заң бар, оған сия бермейтін көрінеді. Ал бірақ енді әзірге енді аудитория жұмыс істеу керек деп ойлады. Оны халық білу керек, ел білу керек, әсіресе шәкірттер осы аудиторияны білім алғанда ол өмір бойы есінде қалады. Мен жаңабаев аудиториясында жаңабергеновке білім алған, білім берген, қызмет жасаған жерде білім алдым деп ертең мақтаймын айтатын аламыз, кәдімгі сенімдіміз. Сол секілді қазір енді өріске айналды, тек қана өмірден озып емес, қазір қатар қызмет жасап жүрген біз аға өмір көлдері де беріп жатыр қазір. Иә, бақелле сәтсенова жақында берілді, дұрыс. Менің ойымша жақсы өтті секілді ол жалғасын табатын болады. Марапаты әрине қызметіне байланысты берген. Қалай қызмет жасағанда қазір дегенде отыр ғой, қандай қызмет жасаса соған байланысты марапат деп береді. Ол марапат қызметке байланысты сый сияқты жасалуы керек. И тарих оның орнында қою керек деп ойлаймын. Мына Құдайберген жаңабергенов ағайымыздың ол тарих өзінің орнына алып отыр деп ойлаймыз. Мына аудиториямыз құтты болсын. Әлі мұндағы шәкірттер бұл жерден дәріс алып елге қызмет жасайтын болады деген мен сенімдемін. Кеше мұнан кейін біз енді ол физиктер қолға алу керек қой, және ғана кеше енді физика саласы бойынша зерттеулер жүргізілді. Мұнан кейін студенттер облыстың оқушыларының арасында ғылыми жобалардың жарысы өткізілді, сосын жас мұғалімдердің семинары өткізілді. Жалпы жаңабаев оқулары деген мұнан кейін конференция ұйымдастыру керек, өйткені соған лайық деп біз ойлаймыз. Мұны бастама әзірге осылай, сондықтан кеше өткен жарыстың, кеше өткен жобаның біз жүлдегерлер болып шығып сіздерге алдарыңызда марапаттар беремін. Халықаралық педагогикалық ғылымдар академиясының академигі
педагогика ғылымдарының докторы профессор Жаңабергенді еске алуға арналған физиканы жаңартылған білім мазмұны бойынша облыстың өзекті мәселелері атты облыстық физика пәні мұғалімдерінің семинарына қатысып үздік баяндама жасағаны үшін айтағышын мұхаммедқали айгүл марапатталады. Студенттер арасында бірінші орын қатысып бірінші орын иеленген Жақсылық Сабжа Қайратұлы. Екінші орын иеленген Қалабаева Малика. Бетколледжден кейінгі болмайды. Үшінші орын иеленген Бұқарбаева Аягөз. Сейтапар келеді. Yeah.
сондай адам адаммен дейді, адамның өсуі, дамуы жалғыз өзінің ауырында ғана жаңағы отбасында қалмай араласқан адамдармен қуанышына қуанып, ренішіне ренішіп сол ортақтасып жүрген ол әке шешеміздің жас балдарды тәрбиелегенінің нәтижесі деп ойлаймын. Соларға қарап өстік сол ағаларымызға. Сондықтан білейін, мынау архитектономия әрине жақсы. Енді ректор тарапынан аудиторияны бергеннен кейін оның әдемі болуы сол адамның да абыройы. Ол мен енді аудитория қашылатын сізге дегенде мен әліптермен ғой дедім. Жоқ, ондайыңыз сол аудиторияңызды өзіңіз әдемілеп жақсылап қойсаңыз деген мына жақсы методика кеедім. Сондай ақ аудитория берген жас балалар тосын біле бермейді оның барлығын уақыт өте мысалы таймант деп жатыр басқа анау біздің аэропорттар бар кешеге кетті оны ешкім де білмейді. Мынандай аудитория болса жылдан жылға уақыттан уақытқа орнығып алады қызығып алады кім екенін біледі. Сосын конференциялар болады басқа болады сондықтан мен университетіме жасап жатқан деп түсінбасқа республикалық университеттерде сендерден ұзалу керек мен айтайын тәрбиесінде сонда не дейміз жатқан жері жайлы болсын енді өмірдің заңдылығы өзі діни кітаптарда айтады ғой дүниеге осы дүниеге келтіргенде қайтып қайтарып аламын деген принциппен өмірдеген бізді сондықтан қайтарып алатын уақыт болғасын қайтарып алу бәріміз де қайтарып алады ғой бірақ әзірге қайтармай тұрғанғой барлық қуаныштары жаңағыдай отбасындағы берекелі болсын деп рахмет.